Павлодар облысының әкімі Май ауданына жұмыс сапармен барды. Әбілқайыр Сқақов ауданда спорт секцияларының жан басына қаржыландыру бағдарламасының іске асырылу барысын және ауылдық инфрақұрылымның қалпына келтірілуін тексерді. Өңір басшысы жұмыс сапарын аудан орталығы Көктөбе ауылындағы балалар мен жасөспірімдер спорт мектебінен бастады. Бүгінгі таңда күрес, үстел, теннисі, футбол және басқа да спорт секцияларына 600-ге жоқ бала барады. Өткен жылы мектепте жүгіру жолымен толық көлемді футбол алаңы жөнделді. Онда тек балаларға емес, ересектер де жаттығады. Әбілқайыр Сқақов қалалардың үлгісі бойынша ауылдық жерлерде де спорт секцияларын жан басына қаржыландыру жүйесін енгізу қажеттігін атап өтті. Алайда бұл үшін мамандар қажет. Бапкерлерге ақпаратты толық жеткізу керек. Қазір бұқаралық спорт дамыту үшін мемлекет қаражат бөліп атыр. Мысалы, бір бапкердің айлығы 150 мың болса, осы бөлінген қаражаттың шеңберінде 300-ге 400 мыңға дейін апаруға болады. Қосымша жаңадан топтарды құрып, секцияларды ашып, бірақ спорт шебері болу керек, немесе осы спорт саласындағы жоғарғы білімі болу керек. Осындай талаптарға сай болса, әрине спорт дамыту жоспары алға басады деп мен сенімдемін. Өңір басшысы аудан орталығында нұрлы жер бағдарламасы бойынша салынып жатқан екі пәтерлі үйлерді қарап, тұрғын үй құрылысының сапасын бақылауды талап етті. Облыс әкімі Кентүбек ауылында 20 жылдан астам уақыт бос тұрған Жалтыр орта мектебінің ғимаратына барды. Осы уақыт ішінде балалар жақын жердегі қосалқы ғимаратта білім алған. Биыл ауыл ел бесігі бағдарламасы бойынша қаржыландыру бөлініп, бос тұрған ғимаратты жөндеу жұмыстары басталды. 20 жыл тұрған ғимаратымызды істеп жатыр, жеті көшеге жол салды, жарығымыз бар, ауылымыз жақсы, таза. Әр әкім істегенде өз қаражатын істемейді, мемлекеттік қаражатын істеп отыр. Сондықтан ең бастысы халықтың сенімін арттыру керек. Қазір халықпен диалог құру керек, қоғаммен бірге ақылдасу керек, жүздесу керек. Қазір кабинетте отыратын заман емес. Өңір басшысы Малайсар ауылында туған жерге тағзым акциясы аясында жергілікті мектеп түлектерінің есебінен орнатылған шағын футбол алаңында болды. Әлеуеті Май ауданы жоғары, міне Малайсары ауылында ерекшелігі бар, сондықтан міне мектеп түлектері өте керемет, басқаларға үлгі. Осындай үлгіні ауылдан шыққан, мысалы елбасы ауыл ел бесігі дейтін мемлекеттік бағдарлама шеңберінде оның мысалы мақсаты, мағынасы өте терең. Тек қана мемлекеттік қаражат ол бір сәрі, екіншіден міне кәсіпкерлер ауылда жұмыс істеп жатқан, жұмыс орнын ашып жатқан. Қосымша осы үлкен бағытқа мысалы мектеп түлектері қосылса, осындай ауыл спорт алаңын құрса, көгалдандыру, ағаш отыру мәселесін шешсе, әрине ауылға деген үлкен тағзым. Сондай-ақ облыс әкімі Агроэкспорт Павлодар жауапкершілігі шектеулі серіктестігі өкілдерімен сұхбаттасты. Қожалық мал шаруашылығымен айналысады және таза тұқымды және асыл тұқымды малды жеткізу бойынша операторлық қызметтер көрсетеді. Биыл кәсіпорын өз қажеттіліктері үшін 1000 бас ірі қара мал мен басқа фермерлер үшін 1200 бас ірі қара әкелді. Шаруалар өздерінің аналық мал басын көбейтуді жоспарлап отыр, алайда оларды күту үшін жемшөп қоры мол болуы керек. Бұл мәселені шешу үшін кәсіпорын қосымша шабындық жерлерді жалға алуға ниетті. Әбілқайыр Сқақов фермерлерге қолдау көрсетіп, шетелден мал жеткізу аясында мүмкіндіктерді қарастыруды тапсырды. Айыл Мұрахмұжанова, Ертіс ақпарат, Май ауданынан.